Хабарымызды жалғастырайық. Бүгін Қазақстан бойынша бұқаралық ақпарат құралдарының қызметкерлері кәсіби мейрамдарын атап өтуде. Мереке күні 20 жыл бойы үздіксіз эфирге шығып келетін муниципалдық телеарнаның күнделікті жұмысын көрермен қауымға таныстыруды жөн көрдік. Тілшіміз жалғастырады. Армысың ардақты ағайын, арна эфирінде қорытынды жаңалықтар. Студияда Байболат Бектемірұлы. Күн сайын, күндізгі және кешкі уақыттарда мыңдаған адам бұл дауыстарды естейді. Келбеттерін көріп, олардың аузынан соңғы жаңалықтарды білет. Муниципалдық телеарна ұжымы осымен 20-шы мәрте кәсіби мерекелерін атап өтуде. Осымен 20-шы жыл тілшілеріміз теріскей тұрғындарын өңір тынысымен таныстырып келеді. Осы уақыт ішінде біз біраз жетістікке жеттік. Бізді күллі облыс сүйіп көреді. Сонда яқы муниципалдық арнада мансабын бастаған жас мамандар кейін республикалық компанияларға қызметке тұрып жатады. Мұндай мысалдар көп. Бұл біздің редакциядағы кәсіби мектептің мықтылығын көрсетеді. Біз жаспыз, әлі де алға басып, жетілуге дайынбыз. Біздің қызмет қиын, бірақ қызықты. Аса қадірменді көрерменге сапалы ақпарат беріп, соңғы жаңалықтардан хабардар ету үшін біз аптап ыстықта, қақаған аязда, өзгеде экстремалды жағдайларда жұмыс жасаймыз. Балықтарды оттегімен қанықтырады. Күннің бірінші жартысында әкімдікте жұмыс істесек, екінші жартысында басқа жерге барып, мысалы айтатын болса, қоқыс алаңына барып жұмыс істеп жататын кездеріміз болады. Сонысымен де журналистика мен үшін қызық. Жаңалықтарымызды, осы хабарымызды, сюжетімізді жылдан беруге тырысамыз. Бұл біздің бірінші міндетіміз, сапалы беруге тырысамыз. Сол мақсатта еңбек етіп жатқан жайымыз бар. Әлі де жұмыс атқаруымыз қажет. Тек телеарнаның эфиріне шыққан әрбір материалдың артында шығармашылық ұжымның орасан еңбегі жатыр. Алдымен түсірілім тобы оқиғаның бел ортасына жетеді, тілдеседі, мән-жаймен танысады, сұхбат алады, командада жұмыс істейді. Дәл осы жерде журналист пен оператор өздерінің фантазиясы мен кәсіби біліктіліктеріне жүгінулері тиіс. Пишем. Бүгін өнерімізде 860 есту және су. Міне, жоғары кәсіби біліктіліктің көрінісі осы стендап, яғни журналистің камераға қарап сөйлеуі. Осы арқылы тілші түсірілімдегі ең маңызды әрі қызықты деген ақпараттарды сізге көрерменге жеткізеді. Ал бұл өз кезегінде материалды әрлей түспек. Кейін қалам мен микрофон шеберлері блокнотына түртіп, көкейінен тоқып алған ақпарды жүйелеп, мәтін жазады. Тыныштық бұл бөлмеде тек жұмыс күні аяқталғанда, яғни түнгі уақытта ғана орнайды. Күн ұзаққа журналистер жұмыс істейтін жерде пернетақталардың тақыры мен ұялы телефондардың шылдыры. Былай қарағанда ойды жинақтап, болашақ материалды жасауға қолайсыз орта. Алайда бұл ортаға тілшілердің еті әбден үйренген. Бұл шу бізге сапалы материал жасауға еш кедергі жасамайды. Ауданда осындай шу шығарған бүгінгі әкім қызметіне толық сай емес деген тәртіптік жаза кесілді. Дайын мәтіннің дыбысқа айналатын жері осы. Көпке таныс дауыстардың бәрі осында жазылады. Ал мынау дыбыс пен бейне біріктірілетін бөлме. Мұнда болашақ видео сюжет монтаждалады. Көрерменнің көзі көріп құлағы еститін материалды кәсіби бейне инженерлер өзінің хас шеберлері жасайды. Осының бәрі үшін бірнеше сағат қана бар. Дайын материал міндетті түрде редактордың тексерісінен өтуі тиіс. Редакция тізгініндегі бұл жандар басшы ғана емес, тілшілердің ақылшысы, досы әрі ұстазы. Яғни сіз сүйіп көретін жаңалықтарды жасау жолында тек түсірілім тобы ғана емес, тағы ондаған адам еңбектенеді. Әрқайсысының орны ерекше. Сондықтан бүгінгі күн бұл жандардың да кәсіби мерекесі. Біз аптасына 7 күн, әр мереке мейрамда біргеміз, әрі күннің басым бөлігін ұжыммен бірге өткіземіз. Сондықтан болар бір-бірімізге әріптес қана емес, дос, бауыр ретінде қараймыз. Себебі күрмеуі көп бұл қызметте бірлесе жұмыс істеу сапалы контент жасаудың басты шарты. Саят Ермек, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.